Талайдың таңдайын қақтырған Димаш Құдайбергеннің құнды дүниесі енді облыстық мұражайдың төрінен орын алды. Жақсыны көрмекке демекші, көрме залын көруге келгендер бүгін ерекше көп. Ашылу салтанатына келгендерді аймақ басшысы құттықтады. Димаш ол кім деген кезде әрине ол қазір тек қана Ақтөбенің тумасы емес, барша қазақ халқының бренді. Миллиондаған адамды тіп тұрғызып, өз өмірімен тәнті қылған елдің азаматы. Бүгін міне біз Астана қаласында бастаған көрмені жалғасын осы Ақтөбе қаласында жалғастырамыз. Себебі жастарға үлгі болатындай азамат. Көрме алғаш рет дүниежүзілік көшпенділер ойындарының аясында өткен Димаштың концертіне арнап жасақталды. Көптеген елдерден көрермендер келетін болғандықтан сол қазақтың тыныс-тіршілігінен жалпы өнерге қатыстыра отырып көптеген сырды шертетіндей болсын деген ойменен мәдениет министрлігі осы көрмені ұйымдастырған болатынды осы кезекте сол мәдениет министрлігінің басшылығына да үлкен алғыс айта кеткім келіп тұр. Елордадағы ұлттық музейге қойылған көрмені облыстық мәдениет басқармасы жерлестерді көрсін деген ниетпен Ақтөбеге алдырған. Көрменің идеялық дем берушісі Димаштың анасы Светлана Айтпаева. Яғни әрбір қазақтың баласына еңбектенсе, талаптанса, ұмтылса, үлкен жетістікке жетуге болатындығын кішкентай мектеп жасындағы баладан бастап барлық өсіп келе жатқан ұрпақ көрсе екен, осындайға ұмтылса екен, балалар басқа жолға теріс әдеттерден аулақ болып белгілі бір саналы түрде жақсы дүниелермен айналысса екен деген оймен жасалған дүние болатын. Экспозицияның ашылу салтанатына келгендер қатарында Димаштың мектептегі алғашқы мұғалімі, өнердегі ұстазы, өңірдегі фан-клубы мен әншінің ізінен ерген музыка колледжінің жастары бар. Дүние дидарындағы Димаш өнер иесінің шығармашылығына арналған көрме бүгін туған жер ақтөбеліктердің назарына қойылды. Арнайы экспозицияда әншінің жеке қолданған заттары, отбасылық суреттері, тіпті тыңдармандарынан келген алуан түрлі сыйлықтар мен әлемдік тұлғалардың Димашқа деп берген сыйлықтары дәл осы көрменің төріне қойылды. Ал ең басты жәдігер әжесінің тілеуі жазылған сәби Димаштың жатқан бесігі. Мұндағы әр жәдігер әншінің өмірі мен өнер жолындағы елеулі оқиғалардан хабар береді. Сондай ақ жанкүйерлері сыйға тартқан әр кәденің өзіндік орны бар екенін көрсетеді. 2018 жылдан бері біргеміз. Осындай клуб болып, Димаштың жетістіктерін, концерттерінің бәрін біздер дәріптейміз. Жас адам өзінің еңбегімен, өзінің білімділігімен, өзінің қазақилығымен бәрімізге сосын бүкіл әлемге көрсетіп жатыр. Өте қуаныштымын осындай жерлерге жастар келіп көрсеткен. Димаш жалпы Қазақстан Республикасындағы тұңғыш ашылған нөмір 32 гимназияның түлегі. Димаштың алғашқы ұстазы болғанды мақтан етемін. Осындай үлкен көрме біздің жерлестерімізге, біздің шәкірттерімізге үлгі. Болашақта осындай Димаш сияқты шәкірттеріміз көп болса деп ойлаймын. Жалпы 32-ші гимназияда мұражай бар, сол мұражайда Димашқа арналған жарық жұлдыз атты бұрышымыз бар. Оны бірнеше шетелден келген азаматтар келіп тамашалауда. Көпшілік Майкл Джексонның қолтаңбасы бар плакат, Джеки Чан сыйға тартқан күртеше мен әншінің сахналық образдарын тамашалап естелік суретке түсті. Әншінің шығармашылығын насихаттайтын көрмеге жалпы саны 150-ге жуық жәдігер қойылған. Ақтөбеліктер бұл көрмені алдағы 2 ай бойы тамашалай алады. Экспозиция өз жұмысын 24-ші желтоқсан күні қорытындылайды. Райгүлен Шыбай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.